Келіп отырған жайымыз бар. Мен алғаш жұмысқа жас маман болып кірген кезде мектебіміздің тәжірибелі ұстаздары Айман апай, Дария апай өздерінің көмектерін көрсетіп, қамқорлықтарын білдіріп, әпкелік және аналық қолдауларын көрсете білді. Тек қана мұғалім ғана емеспіз, біздің әніміз бір, сәніміз бір, бірге жүреміз. Қазіргі кезде біз бір-бірімізден бөліне де алмайтын жас ерекшеліктеріне қарамастан әдемі құрбылар болып кеттік. Біз Аядай Рысқұл ауылына келіп, бар өнерімізді көрсетіп, эфирға шығып, ауылымызды көрсеткіміз келеді. Біз Кел шырқайық бағдарламасына тек жеңу үшін келдік. Жеңеміз! Ойна!